Қасым-Жомарт Тоқаевтың халыққа жолдауын жастар қауымы ерекше форматта талқылады. Smart Nation интеллектуалды ойыны ең үздік білгірлерді анықтаумен қатар пікір алмасу алаңына айналды. Мемлекет басшысының 16 наурызда жариялаған Қазақстан халқына жолдауы еліміздің барлық тұрғындарынан қолдау тапқаны белгілі. Елімізде болатын оң өзгерістерді жас буын өкілдері де бір ауыздан қолдайды. Осы орайда олар ерекше форматтағы зияткерлік ойынға қатысып, жолдаудан хабардар екенін көрсетті. Вопросы, связанные с прошедшим последним посланием. Сайыстың сұрақтары президенттің биылғы жолдауымен байланысты болды. Бұл тек қана жолдауымен танысу ғана емес, жан-жақты оқып, жақсы таныс болуына септігін тигізеді. Жастар жолдау мазмұнымен толық таныс болуы үшін нақты сұрақтарға жауап беруі тиіс. Бұл үлгідегі ойын студенттерге жақсы таныс. Сайыста жеңіске жету үшін логика, тапқырлық керек. Бірақ ең бастысы биылғы жолдаудың мазмұнын толық білу. Себебі сұрақтар жолдаудың әр тармағынан қойылды. Осы жолдаудан ол кісінің мұқты екенін көрдім. Себебі көп деген өзгерістерді осы жолдау арқылы біраз өзгерістер жасап тастады. Соның ішінде, мысалы, мен өзім Семей қаласында болғандықтан, ол осы қала әлі дұрыс дамымаған ескі қала. Сол себепті оны Абай облысы және соның орталығы болғандықтан ол көптеген әрі қарай дам кетуі мүмкін. Осындай мүмкіншілік бергеніне рахмет айтқым келеді. Білім додасы 5 бөлімнен тұрды. Жастар әр тапсырмадан сүрінбей өтті. Жеңімпаз атанғандар бағалы сыйлықтармен марапатталды. Айгерім Тоқпанқызы, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс Ақпарат.